Қаламтор адам өміріне өзгерістер әкелгенге дейін, қандай да бір ақпарат жинау үшін кітапханаға барып, кітаптарды ақтарып радио немесе телехабарды, фильмдерді көріп шығуға тура келді, ал аудио хабарлар архивіне баруға мүмкіндік шектеулі болды. Жаңа мыңжылдық адамзат өміріне елеулі өзгерістер әкелді. Ғаламтор бұғанға дейін алынбас қамалдай болып келген, әлемді бір тұтас ғаламдық ақпараттық қалашылыққа айналдырды. Медиалық және ақпараттық сауаттылық өте кең ұғым. Негізгі тәсілдеріне дәстүрлі кітаптардан бастап жаңа IT құрылғыларына дейін жатады. Бұған ақпараттық сауаттылық, әдеби, компьютерлік, сандық сауаттылық, сондай-ақ бостандыққа қол жеткізу, өз ойын ашық білдіре алу, ғаламтор сауаттылығы, кино, телеарна, жарнама, компьютерлік ойында саласындағы сауаттылық жатады. Медиалық және ақпараттық сауаттылық бұл ең алдымен азаматтың ақпаратты еркін алу мүмкіндігі. Соның ішінде медиалық ақпараты да жатады. Сол арқылы ақпарат құралдарына өз ойыңызды еркін жеткізе аласыз, және де ақпарат құралдарына еркін шығуға құқығыңыз бар. Медиалық және ақпараттық сауаттылық пәні ақпаратқа қол жеткізу мен ойды ашық айтудың негізгі кілті. Егер азамат осы сала бойынша сауатты болса, ол тек ақпаратты алып қана қоймайды, өзінің шығармашылығын көрсетуге, ақпаратқа талдау жасауға, ол туралы айтылған түрлі ой-пікірлерге баға бере отырып, қорытынды жасауға мүмкіндік алады. Қазақстан Республикасының Конституциясының 20-ші бабының 2-ші тармағында кез келген азамат ақпаратты еркін ала алады және заңмен тыйым салынбаған кез келген жолмен тарата алады деп жазылған. Сауатты адам керекті ақпаратты қайдан, қалай табуға болатынын және байланыстың қандай арналары бар, оларды қалай қолдану керектігін жақсы біледі. Сондай-ақ, медиалық және ақпараттық сауаттылық ақпараттың негізсіз, қауіпсіз төндіру мүмкіндігін және қандай да бір экстремистік мақсатқа болатындығын да ескертеді. Медиалық және ақпараттық сауаттылық алдын ала ескерту бағыты бойынша жұмыс жасайды. Медиалық және ақпараттық сауаттылығы пәні 9 негізгі және 5 қосымша модульден тұрады. Олардың бәрі медиалық және ақпараттық сауаттылық экожүйесіне еніп, болашақта жеке-жеке қарастырылады. Барлық ақпаратты біздің материалдарымызда таба аласыз.